Терскейліктер президент сайлауының мерзімінен бұрын өткізілгенін қолдайды. Әлемдегі саяси тұрақсыздық пен экономикалық дағдарыс кезеңінде халық таңдаған мемлекет басшысы ел тізгінін ұстауы керек деген пікірді ұсынады. Сондықтан Қасым-Жомарт Тоқаевтың бұл мәлімдемесі көптің көкейіндегі алаңдаушылықты дәл тапқаны деп бағалап отыр. Мен өзім ойлаймын, бұл өте дұрыс шешім. Өйткені мына елдің басшылығындағы сабақтастықты қамтамасыз етудің қазір маңызы өте зор. Қазір бәрімізде білеміз, әлемдегі жағдай онша бақыт емес. Көптеген жерлерде сол келіспеушіліктер, қақтығыстар болып жатыр. Оның үстіне мына экономика саласында да қиындықтар туындап жатыр. Тіпті алдағы уақытта бұл қиындықтар одан сайын сол күшейіп, өзі бір кедергілер жасауы мүмкін деген сөздер бар. Міне осындай кезде елдің тізгінін халық сайлаған президент ұстап отырса, ол біздің ортақ ісімізге, жалпы дамуымызға өзінің оң әсерін тигізеді. Осындай өткөлі заманда, осындай тарихи шешім қабылдау жеңілге соқпайды. Сондықтан да біз Петропавл қаласының тұрғындары, Солтүстік Қазақстан облысының тұрғындары бұл шешімді жақсы қабылдап, енді президент сайлауын жақсы, президент сайлауын уақытында, уақытымен өткізу үшін бүкіл күштерімізді саламыз деп ойлаймыз.